Баршаңызға қайырлы күн достар, менің каналыма қош келдіңіздер. Бүгін сіздерге сгущенка қосып жасалынатын өте жұмсақ болып шығатын нағыз шаймен ішуге арналған пирогтың рецептісімен бөлісемін. Видеоны міндетті түрде соңына дейін қарап, менің арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Ең алдымен құрғақ ыдысымызға 4 жұмыртқаны жарып салып, оның үстінен қантымызды салып, екеуін жақсылап миксерлейміз. Миксердің жай жылдамдығынан бастай отыра, әппақ болып екі еселеніп ұлғайғанша үлкен жылдамдығына дейін апарып миксерлейміз. Міне біздің жұмыртқамыз бен қантымыз осындай үлкен болып екі еселену керек. Осы кезде үстінен 3 ас қасық сүт және де 2 ас қасық сұйық май, яғни күнбағыс майын қосамыз және де тағы да бір рет миксерлеп жібереміз. Оның үстінен 110 грамм сгущенкамызды құйып, тағы да бір рет миксерлеп жібереміз. Енді кезекте дайындап қойған ұнымыздың үстінен 1 шай қасық разрыхлителімізді салып, екеуін кішкене араластырып жібереміз де, пирогқа міндетті түрде осылай үпкіштен өткізілген ұнды салыңыздар. Кішкенесін қосып, бір миксерлеп, кейін барлығын салып, жақсылап біркелкі масса болғанша миксерлейміз. Міне біздің массамыз осылайша сұйықтау өте әдемі болып шығу керек. Осы кезде пешімізді 160-170 градуста алдын ала қыздырып қоямыз. Және де менде форманың диаметрі 21 сантиметр. Сіздер 22-24-ке пісірсеңіздер де болады. Формамызға біздің массамызды құйып, қызып тұрған пешке саламыз және де жарты сағат шамасында пісіріп аламыз. Міне біздің пирогымыз дайын болды. Пирогтың піскенін міндетті түрде шпажкамен немесе зубочисткамен тығып білесіздер. Егер зубочисткаларыңыз құрғақ болып шықса, біздің пирогымыз пісті деген сөз. Себебі әркімнің пеші әртүрлі болғандықтан әртүрлі уақытта пісуі мүмкін. Және де бетіне осылайша сгущенкамызды кішкене құйып, лопатамен жағып жібереміз де, бетіне мен грек жаңғағын майдалап турап, бетіне сүйіп шықтым. Өте әдемі, ерекше дәм береді. Сіздер де міндетті түрде дәл осы рецептпен дәл осылай жасап көріңіздер. Сіздерге бұл пирог міндетті түрде ұнайды деген ойдамын. Нәзіктігіне, жұмсақтығына сөз жоқ, міндетті түрде. Менің видеом ұнаған болса, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Сіздермен болған Арайлым.